Динара Бағланова, балаларды зорлық-зомбылық көрсетеді деген жалаға қалай жауап бересіз? Мен сұрағыма жауап беріңізші. Өтініш. Рахмет, тетем. Сендер бірдеме аласыңдар ма, жоқ па? Алмасыңдар, кетіңдер көзіме кек болмай. Тәте, бізде 15 теңге ғана бар. Тамақ бересіз бе? 15 теңгеге қаяқтағы тамақ? Өңкей, қайыршылар өңкей. Кетіңдер бар. Аттарың кім? Сәбина, әнім бастан. Шақ. Әкешілерім қайда? Папа неде? Мені тастап кетті. Қайда тұрып жатсыңдар? Ана жақта, подвалда. Тыныш. Динара, тыныш залда! Кейбіреулер менің атыма кір келтіріп жүр. Балаларын сатады, ұрат дейді. Енді сендер менің балаларым боласыңдар. Жүріңдер. Осының барлығын кімнің не үшін істеп жүргенін мен білем. Иә, солай, Динара ханым. Біз Камиланы асырап алмаймыз деп шештік. Неге? Мінез ауырлау сияқты. Сосын денсаулығы да нашар деп естідік. Иә. Одан да біз Нұрия деген қызды асырап алатын болдық. Өзі әдемі екен. Сіздерге не? Баланың тағдыры ойыншық па? Ұнаса алып, ұнамаса лақтырып жіберетін? Жоғалыңыздар. Мен ешқандай баланы сіздерге бермеймін. Сіз қалай-қалай сөйлесіп тұрсыз? Шығып тұрыңыз менің кабинетімнен. Сен менің кім екенімді білмейсің ғой, деймін? Түкіргенім бар сенің кім екеніңе. Шығып тұрыңыздар. Көреміз. Мен барлығында түсінем. Бірақ мен... Мен... Мен ешкімге керек емеспін! Жоғалыңыз, кет! Сен... маған керексің. Балаларымды ешкімге жәбірлеуге, ренжітуге жол бермеймін.